Жалғастырайық. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқын Рамазан айының басталуымен құттықтады. Президент халқымыз үшін қасиетті оразаның мән-маңызы айрықша екенін атап өтті. Бұл қоғамда имандылық, адалдық, жанашырлық, мейірімділік секілді мызғымас құндылықтарға барынша мән берілетін. Бүкіл мұсылман қауымының ынтымағы артып, бір-біріне бауырмалдыға айқын көрінетін мезгіл екеніне тоқталды. Сондай-ақ президент құттықтауында дін мен дәстүр сабақтастығын берік ұстанатын ел татулығын, тұрақтылығы мен тыныштығын сақтап, кез келген сын-қатерден сүрінбей өте алады. Мен Қазақстан халқының әрдайым рухани үндестікте өмір сүріп, болашаққа нық қадам басатынына сенемін деп жазылған. Қасым-Жомарт Тоқаев қазақстандықтарға зор денсаулық, амандық, толайым табыс тіледі.